Басында басым ауырды, бұлшықеттерім сыздай бастады. Кейін температура көтерілді, 38-ден асқан кезде жедел жәрдем шақырдым. Мен ойладым, енді суық деген шығар, бір жеңіл түрі шығар деп. Өкінішке орай, сізде вирус бар деген кезде өте қатты қабылдадым. Стресс болды, жылап та алдым. Елімізде коронавирус жұқтырғандар саны күн санап арта берді. Олардың бірі шетелден ұшып келді, енді бірі ел ішінде жұқтырды. Қазақстан оның таралуына қарсы күресті барынша күшейтті. Аурумен арпалыс күндіз түні жүрді. Саламатсыз ба, 13-ші порт. Не мазалайды? Қай жері ауырып тұр? Адрес Кенесары? Қазір кезекті шақыртуға бара жатырмыз. Науқас коронавирус ауруымен шалдыққан деген күдік бар. Әзіресе ақылатылардың ауыртпалығы ана ғұрлым артты. Дәрігерлерге уақыт пен санаспай еңбек етуге тура келді. Өйткені олар үшін әрбір күн, әрбір сағат, тіпті әрбір минут қымбат болды. Негізінде бізде шетелден келу мүмкін, или шетелден келген адаммен ол адам байланыста түсуі мүмкін, сол себепті болады. Өзгерістер болды, жұмыс барысында да өзгерістер болды. Басында шыны керек бізде де қорқыныш болды, бірақ жұқпалы аурудан сақтану үшін бізге берілген киім үлгісі бар. Әрине, медицина мамандары да алғашында бұл вирустан қауіптенді, қорықты. Бірақ олар үшін антқа деген адалдық бәрінен бірінші орында тұрды. Дәрігерлермен бірге полиция қызметкерлеріне жүктелген жауапкершілік одан сайын артты. Себебі азаматтардың денсаулығын қамтамасыз ету үшін темірдей тәртіп қажет болды. Кейде күндіз түні ұйықтамай қызмет атқаруға тура келуде. Оның барлығы азаматтарымыздың денсаулығы үшін, қауіпсіздігі үшін, қалыпты өмірге қайта оралуымыз тек қана әрқайсымыздың өз қолымызда. Қазіргі таңда қаламызда карантин режимі, қаламыз жабық. Былай айтқанда барлығымыз бір кемедегідейміз, сол үшін барлығымыз бірігіп атсалысымыз керек.